Қымбатты көрермен, 2022 жылы мемлекет басшысы Қазақстан Республикасы азаматтарының төлем қабілеттілігін қалпына келтіру және банкроттығы туралы заңға қол қойған болатын. Дәл осы заң турасында біздің көрермендерімізге түсінікті болу үшін біз студиямызға арнайы маманды шақырттық. Атырау қаласы бойынша мемлекеттік кірістер басқармасының салық төлеушілермен жұмыс бөлімінің жетекші маманы Мунира Нұрланқызы бүгін біздің таңғы студиямызда қонақта. Қайырлы таң, Мунира ханым. Қайырлы таң, сұхбаттасуға шақырғандарыңызға рахмет. Біздің студиямызға қош келдіңіз. Енді жалпы біздің көрермендерімізге дәл осы қабылданған заңды өзіңіздің қарапайым тіліңізбен түсіндіре аласыз ба толық? 2022 жылы 30 желтоқсанда біздің мемлекет басшысы Қазақстан Республикасының азаматтарының төлем қабілетін қалпына келтіру және банкроттығы туралы Қазақстан Республикасының заңына қол қойды. Ресми жарияланғаннан кейін 60 күннен кейін қолданысқа енеді. Яғни осы жылдың 2023 жылдың наурыз айынан бастап қарызы бар жеке тұлғалар банкроттыққа өтініш бере алады. Өтінішті тек қана жеке тұлғаның өзі ғана береді. Мысалы банк или жаңа микроқаржы ұйымдарының қызметкерлері борышкерлердің атынан өтініш беруге құқысы жоқ. Жалпы осы заң үш түрлі рәсімде қарастырылған. Соттан тыс банкроттық, сот банкроттығы және төлем қабілетін қалпына келтіру. Бірінші енді соттан тыс банкроттығы бұл мемлекеттік кірістер басқармасы қарайды. Өтінішті жеке тұлға өзінің жеке электронды кілті арқылы ЕЦП деп айтады ғой, электронды үкімет порталында, ЕГО порталына береді. Оған өтініш берген уақытта қосымша кредитордың тізімін берешек сумасын, орналасқан орнын және несие алған уақыттарда банк пен екі ортада келісім шарттары бар, осы артын сосын банкроттыққа жататын дәлелдеме бір құжаттарын тіркейді. Яғни қажетті құжаттар қосылады. Қажетті құжаттар қосылады. Жалпы осы соттан тыс банкроттығы 15 күннен 6 айға дейін қаралады. Осы уақытта қандай да бір хабарламасы, жауаптары, не шешімдері жеке тұлғаның жеке кабинетіне жеткізіледі. Енді осы соттан тыс банкроттықтың өзінің талаптары бар, берешегі бар борышкерлердің, екінші деңгейдегі банктің микроқаржы ұйымдарында, коллекторлық агенттіктеріндегі берешегі жалпы 1600 айлық есептен аспауы керек, яғни 5 миллион жарымнан аспауы керек. Және бір жыл бойы, 12 ай деп айтады, бір жыл бойы төленбеген болса, және бастарында мүлкі, және ортақ мүлкі болмаған жағдайда. Яғни өтінім береді. Халықтың осы бір талаптарға сәйкес келуге өзіндік талаптар бар. Және тағы бір жаңағы мүмкіндік жасаған 6 ай мемлекеттік әлеуметтік көмек алатын адамдарға қарастырылған, және 5 жылдан жоғары қарай несиелерін өте алмай жүрген азаматтар болса, осы соттан тыс банкроттыққа өтініш бере алады. Ал бұның шешімі 6 ай ішінде шығады. Жалпы енді 15 күннен 6 айға дейін қаралады. Енді екінші рәсімі сот банкроттығы, енді ол атынан белгілі, сот қарайды. Жеке тұлға өзінің борышкер деп айтамыз, өзінің мекен жайы бойынша сотқа арыз береді. Онда да сол жаңағы, бұл да тек бір жаңағы өзгешелігі, борышкердің барлық берешектері қарастырылған, қай жағынан болса да барлық берешектері қарастырылған. Бірақ енді бұл бір шектеулері мүлкі болса, кепілдегі мүлкі болса, ол сауда саттықта сатылып, жаңағы борышкердің несиесін өтейді. Ал егер де кепілде болмаған мүлк болса, ол енді мүліктік массаға енбейді. Және осы рәсім 6 ай бойы қаралады, егерде ұзарту қажет болып жатса, тағы да 6 айға ұзартылады. Және бір уәкілетті органдарының есімен, ұйғарымен, бұйрығымен қаржы бақылаушылары тағайындалады. Осы қаржы бақылаушылардың төлем ақысы, еңбек ақысы дейді ғой, борышкерлердің есебінен жүргізіледі.
Бұл енді соттан тыс банкроттығында, егерде банкроттық мәртебесін алған жағдайда шетелге шығуға тыйым салынады. Осы енді соттан тыс банкроттық пен сот банкроттығының жаңағы шектеулері жеке азаматтар 5 жылға дейін қайтадан несие алмайды. 7 жылдан кейін барып банкроттыққа қайтадан өтініш бере алады. Яғни өзінің шектеулері. Шектеулері. Және үшінші бір жағдай 3 жылға дейін өзінің жаңағы жеке тұлғаның қаржылары бақылауда ұсырады, мониторинг жүргізіп отырады. Ал енді үшінші рәсімге келсек, үшінші рәсім төлем қабілетін қалпына келтіру. Бұл енді борышкердің жаңа берешегі өзінің мүлкінің құнынан аспауы керек. Жаңағы бір несі жаңа борышкердің мүмкіндігіне, табысына қарай бұның ерекшелігі жаңа банк неге соттың жаңа қаржы бақылаушының жаңа қорытындысымен жаңа банктің осы жаңа борышкердің үшеуінің келісімімен 5 жылға дейін бөліп төлейтіндей кесте бөліп жаңа береді, сол бойынша өтейді. График деп айтады ғой, сол сияқты сондай береді. Бірақ бұның жаңа алдыңғы екі рәсімге айырмашылығы бұл рәсімде шектеу қойылмайды. Жаңа банкроттық мәртебе бермейді. Яғни шетелге шығуға тыйым салынбайды, немесе белгілі бір жылға дейін несие бермейтіндей талап жоқ, иә. 5 жылға дейін бөліп тастайды дедіңіз несиені. Сонда ай сайын белгілі бір мөлшерде ол белгілі бір күнде төлеп отыру керек. Ол солай болады. Енді жалпы өзіңіз айттыңыз ғой, бұған өтінім беру үшін электрондық цифрлық жаңағы кілт арқылы беруге болады деп. ЕГОВ порталынан бөлек қалай беруге мүмкін, жаңағы бөлімшелерге барып? Енді жеке тұлғалар және қазіргі азаматтардың көбі енді кейбір нәрсені білмей қалған жағдайларда, мысалы біздерде егіз салық сайтына беруге болады, және халыққа қызмет көрсету орталығындарда қызметшілер бар, сонда барып көмек сұраса өзінің жаңағы ЦП кілтін алып барып сол жерден жаңағы ыңғайлы етіп жаңағы өтініш беруге болады. Жалпы банкроттық төлем қабілеттілігін қалпына келтіру жөнінде бұдан бөлек қандай жаңағы консультациялар жүргізіліп жатыр? Негізі кеңес консультация бұл енді мемлекеттік істер басқармасының сайттарында және 1414 бағдарламасына жаңағы нөміріне 1414 телефон нөміріне жаңа соғып білуге болады, және жеке тұлғалардың банкроттығы жөнінде телеграм чаттары бар, сонда тіркеліп сайттарда бар, соған жаңағыдай тіркеліп сұрақтарын қойып кеңес алуға болады. Жалпылама енді Атырау қаласы бойынша мемлекеттік басқармасына біздерге осы Атырау қаласы бойынша жеке тұлғалар кейбір өз жағдайларын, несиелері бойынша келіп жаңағы сұрап түсінігі алып кеңес алып жатқандар бар. Және қоңырау шалып та жаңағы сұрап жатады, біздер енді барымызша кейін түсіндіріп айтып барымызша жеткізіп жатырмыз. Иә, қарапайым халық арасында сонымен қатар осындай буклеттер таратып жатсыздар, иә? Иә, енді осы не заң күшіне енеді дегеннен бері қарай енді халықтың арасына біздер енді осындай халыққа қызмет көрсету орталықтарында, жұмыспен қамту орталығына, ауруханаларда, тағы да басқа мекемелерге барып біздер осындай жаңа буклеттер таратып өзіндік рәсімдері көрсетілген екен, иә, көріп отырмыз. Жеке тұлғалардың банкроттығы тәртібі жөніндегі осы буклеттерді таратып түсініктеме жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Енді жалпылама ақпарат беріп жатырмыз. Мунира ханым, бүгін біздің таңғы студиямызға келіп, осындай пайдалы ақпаратпен бөліскеніңіз үшін сізге үлкен алғыс білдіреміз. Сіздерге де рахмет. Жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Әрдайым осындай пайдалы ақпаратпен біздің халықты ақпараттандырып жүре беріңіздер. Қымбатты